Сәлем, достар! Сендермен бірге Рако KZ. Сосын тағы біреу кіру Қайда? керек. Мақсат қайда? Кетіп қалды. Да, ойнай берейік онда. В общем, қазір вампирчик Достар, менде қобалжу бар. Жакко KZ-мен видео түсіріп жатырмын. Ссылкасы описанияда болады. Қарап кетіңіздер, подписаться етіп кетіңіздер. Сенде қазір неше подписчик? Менде ма? Иә. Менде 30. 30. Оған 40 подписчик жинап берейік. Лайк басыңыздар. Осыдан кейін спайкты аламын. Ок. Мен мұнда тұрамын. Қазір біреу ұшып келгенде не істеп, не істей аламын. Кел, мұнда кел. Е, Мақсат қазір басқа телефонмен кіре ма? Брау Херо кіруі мүмкін. Енді оны күтеміз. Иә. Оған, Брау Хероға подписаться етіңіздер. Иә. О да подписчик аз вообще. 16 подписчик па, нешеу? 10 ғой. 10 ба? Иә, сондай. Жоқ, 16 ғой. Мен кеше қарағанда 16 болып тұр. Көтерілген ғой. Е, Онда Расул, сенікі қалай? Расул, сенікі қалай? Не, 64 подписчик? Ол секретпен бір не істедім, комментарий, әр не видео комментарий жаздым, не басқа бір популярный адамдардың комментариясына. Осылай 64 подписчик шықты. Ема, рахат та. Иә. Менде қатып отыр. Все нормально, дұрысталды. Мен бірінші рет видео түсіріп тұрмын. Ә, түсіремін ғой негізі. И 120 хп. Түсіремін Мақсат ғой бізді негізі, қарап бірақ отырған сияқты. сен Brawl Stars туралы түсірмеймін. Қазір спайкты аламын. Қазақ демон жүр. Шақыр. Ол подбор противника дейді. Ойнап кетті ол. Мә, Браулға қос онда. На приглашениені тұра берсін. Мен тара аламын. Еме, інім келді. О, демон Інім қызы. келді мен. Окей. Миллион. Давай. Ойнайық. Ана, Димаш қой. Білем. Го. Е, Димаштың да каналы бар, оған да тіркеліп кетіңіздер. Димаш ком Камали. Окей, оныкі де описание істеп қараймын. Давай, давай. Демон А, қызы. Ө, ө, ө. Е, басшы ананың. То, ё-моё. Мынау слив қой. Сразу ма? По-любому слив қой. Ту, Ө, хпым аз мен просто. Да блин. А! Уф, Мә, ана қуат екен ғой. рахат болды. О, нормально. Да, ана. Все нормально, нормально. Бас, бас, бас. Үй тұр. Менде ульта Қаш, бар. қаш, қаш. А, қатпа. Қатпаш. Ай, о. А! Бум. Кет, кет, кет. Өлтіріп тасташы. Гол, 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 гол. Гол кіреді ке. Э, А! Демон қызы, ана Мортисті өлтіру керек. Қаш, қаш, не, оң жақпен салып таста. Иман повер. А? Оң қол. Ема, 9 майда не? ПМ-ға скин шығайын деп отыр ма, ә? Скин емес, ремодель. А, ремодель. Новый түрі. ПМ-ді обновить етіп отыр ғой. Еще Brawl Talk не, 9 мая не шықпайды. Brawl Talk шығады онда. Да блин. Ту, ё. У, дють. Мен онда сенге аламын. Фэн что? Ема, сен Леон түсіріп алғанда мен таң қалдым ғой. Мен өзім де таң қалдым. Үстім дірілдеп тұрды ғой. Простой. Не, магазинде бесплатный ящик тұр, аштым. Көзімді жұмды, а, не, не істедім. Туй, қайтадан проблемалар. Сосын алтта Леон шығып жатыр ебі. Е, ана бірдеме жазып отыр. Кім? Бірдеме жазып отыр анау. Еба дейді. Қайсысы? Нормально дей салшы. Норм. Не, сен жазайын деп жатырсың, ол сенің қасында бар ғой. Е, басқа комнатада отыр. Шақыршы. Не? Е, құрсыншы, кәдімгі мешет етеді. Е. Сен гу басқа біреулер алайын. Джеки ала ма? Мен қазан бас аламын. Е, шығарып жіберші. Шығарып жіберші. Димон кезет. А, жоқ, шығарма, шығарма. О, браухер, мә, не, қазақ демон жүр. Білмейді. Тайгер. Қазақ демон. Қосшы. Браухеро. Салам, О, Браухеро. Брау Херо. Оған да подписаться етіңіздер. Оныкі де, конечно, описаниеда болады. В общем, бәрі Иә. описаниеда Дерзкий болады. ғой ана аккаунт. Аккаунты дерзкий ғой, Иман, қарашы. Иә. Мен мына Браухером тауып видео түсірдім ғой, о да менімен. О да нефиттен спраут жоқ, бот, басқа басқалардың бәрі бар. Е, не болды дейді анау? Дай, го, бастайық Е, пока. неге шығып кетті? Достар, мен пока. Неге шығып кетті? Пофиг знает. Видео звонок қой, не сен. Давай, бұл. Дай гол. Көршейші. Ка уақыттың Қазақ бәрі демон кетеді. болшы. Тут не жазады? Стопқа қоя тұрамын мен. А? Стопқа қоя. Міне, достар, катка бастайын деп жатыр. Кетеді, шығарып жібер. Окей. Столкновение ойнаймыз. Асады ойнайын деп жатырмыз, достар. Демон кеше Ах, бот қорқытты. сияқты жүр. Мә, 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 мә. Сразу. Е, е, кет, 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 кет. Ай, ау. А, той, е. Демон кеше қайда кетіп қалды? Демон кеше асадыға кетіп қалған несі? Қуады ма? Да блин, еще так, не, анар, не. Тут Той, ё-моё. точно, Ана не. білмейді деймін, ойнап білмейді. Онда ол кетеді қазір. Давай, давай, өлтіріп тастау керек. Е, Қазір қуады ма анау? бас. Мә, мә, А, мә, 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 мә. Ө, қазан Той, бас. ё-моё. Кет шығар бұл. Да блин. Жыма тиіп тұр. Нормально, ұтуға болмай ма? Ёпрст. Ё! Хп. Нормально, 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 ұтып жатыр. А, теңге тең, давай, давай. Ей, қуады ма ана демон кезет? Артқа ашпай ма? Мен. Қуады ма, е? А, кет! Той, ё! А, Қазан бас. теңге тең. Осада не будет. Қазір бәрі по-любому болады. Неше қарашы аналарды тағы алады. Вообще, ататыр. Никогда не ведет. Не. Той, ё! Бұл азайып жатыр. Блин. Ну, анарда уже 17 по-любому Ерасыл. ұтылдық қой. А? 18! Жиырма, 19. 20 қазір. 21 қазір. 22 қазір. 23. Ема! По-любому ұтылдық қой. Ема! Ей, жүгіретін қарайшы. Аны бір рет көріп тұрмын. Не? Ана қалай жүгіретін қарайшы, қанша хп береді? Қанша хп береді анау? Ема, не анау 22. 100. Ана бірінші Шығарып сортын жібер, демон кезет. по-любому барып кеттік. Асады қанша. Димаш. Шығарып жібер, столкновение ойнаймыз. Так, пока Столкновение что. ойнаймыз. Міне, достар, следующий катка басталды. Ема, ана екеуінде де не бар, пассивка. Ё-моё. Өйткені сендер Рахат екеуін қой мына. сендер екеуінде не ғой, қалай еді, 20-шы ранг. Ема, ұтылдық по-любому. Жыма тиіп тұр анау. О, нормально. Черт. Хоть бы бір рет болсын ұтқан жоқпыз ғой біз. Соны айтамын, еба. Не везуха таза. Невезучий міз ғой даже. Өлтіріп тасташы енді олар. Ой, қасқа. Гол! Да, давай, давай, давай. Гол! Да. Бүгін не наш день сияқты. Сол ғой. Противник тердің день і. Ё-моё. Тоя. Ёлки-палки, ёлки-палки. Сары жіберші қазақ деймін ғой. Ёп, ресети. Та ігр. Нормально ұзай отырмын. Та қайттан, қайттан, қайттан. Давай қайттан. Го, го, го. Карта видео өтіп кетеді. Го, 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 жылдам, готово, готово, давай. Не бітіп жатыр? Екі не қайт видеоны тоқтатамын то. Все. Неге? Өйткені ұзақ болып кетеді. Қайттан ба? Не, анау Леонда. Тоқтататын шығар. Леонда пассивка. Пролардан басқа дым түспейді емес. Супер сызыр. Достар, осымен видеомыз аяқталды. А менде пока что жоқ. Қош, сау болыңыздар. Лайк басып, досыма подписаться етіп кетіңіздер. Достар, сау болыңыздар. Сендермен бірге болған Ракко KZ және Жакко KZ. Лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Сау болыңыздар.